Бүгін көретіндеріңіз, 450 адам отанға оралды. Енді қанша қазақстандық Украинадан елге эвакуациялануы тиіс? Сыртқы істер министрлігінен соңғы ақпараттарды алда айтамыз. Қазақстан мүгедек терминінен бас тартпақ, мүгедектігі бар отандастарымызға қандай әлеуметтік қолдау қарастырылуда, тілшіміз анықтады. Тарихи күн. Бүгін Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымына мүше болып қабылданғанына 30 жыл толды. Геосаяси ахуал ушыға түскен қазіргі кезде Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының әлеуеті мен рөлін арттыра түсуін қолдайды. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында жазды. Президент еліміздің осыдан 30 жыл бұрын Біріккен ұлттар ұйымына мүше болып, жаһандық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және өркениетті қоғам құру мәселесіне байланысты жемісті ынтымақтастық жасап келе жатқанын атап өтті. Екінші наурыз Қазақстанның сыртқы саясаты үшін айрықша дата. 1992 жылы дәл осы күні еліміз Біріккен ұлттар ұйымының қатарына қосылды. Содан бері республикамыз белсенді ұстаныммен алға қойған бастамаларының арқасында қауымдастықтағы танымал мемлекетке айналып үлгерді. Соңғы 30 жылда Қазақстан бейбітшілікті, тұрақтылық пен қауіпсіздікті сақтауға айтарлықтай үлес қосты. Еліміз Біріккен ұлттар ұйымының жарғысында бекітілген мақсаттарға жету жолында аянбай еңбек етуді жалғастыра бермек. Казахстан с первого года своего членства в Организации Объединенных Наций. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымындағы алғашқы жылдан ақ сенімді серіктеске айналды. Және Біріккен ұлттар ұйымы оны өте жоғары бағалайды. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының алаңын тиімді пайдалана алатын, келіссөздер жүргізе алатын және түрлі бастамаларды жүзеге асыра алатын мемлекет ретінде танылды. Для продвижения инициатив как на глобальном, так и на региональном уровне. You held the fourth largest number of nuclear arsenals, and you set the right example of becoming. Қазақстан өз уақытында әлем бойынша 4-ші ядролық арсеналдың иесі болып еді. Бірақ сіздер одан бас тарту арқылы өзге мемлекеттерге үлгі көрсеттіңіздер. Семейдегі ядролық сынақ полигонын жабу туралы шешім қабылдадыңыздар. Осылайша әлемді ядролық қарусыздандыру идеясының көшбасшысына айналдырдыңыздар. Сіздердің осы саладағы белсенділіктеріңіз қуантады. Бүгінде адамзатқа әлі де ядролық қауіп-қатер төніп тұр. Қазақстанның ядролық қарусыз әлем құру талпынысы өзгерісіз қала береді. Бұл туралы еліміздің премьер-министрінің орынбасары, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Біріккен ұлттар ұйымы қарусыздану жөніндегі конференциясында мәлімдеді. Сондай-ақ, мемлекетіміз жойқын қаруды таратпау туралы келісімді толықтыратын ядролық қаруға тыйым салу келісім шартын жүзеге асыруға белсенді қатысып келетінін атап өтті. Сыртқы саясат ведомствосының басшысы ядролық қарудан азат әлем құру туралы жалпыға ортақ декларацияны Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 2021 жылдың 1990-да рекордтық дауыспен қабылдаған бас айтты. В этом году мы получили большее количество голосов по сравнению с предыдущими. Қазақстанның ядролық қарудан азат әлем құру жөніндегі бастамасын көп ел қолдады. Өткен жылдарға қарағанда дауыс бергендер саны көп болды. Бұл құжаттың басты өзегі ядролық қаруы бар елдер мен оны иеленуге күш салып жатқан мемлекеттерді жойқын қарудан бас тартуға шақыру. Это призыв к ядерным государствам и государствам, стремящихся обладать таким оружием, отказаться от дальнейшего вооружения. Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді президент Қасым Жомарт Тоқаевтың биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құру туралы бастамасының жүзеге асырылу барысымен таныстырды. Сонымен қатар Женевадағы халықаралық ұйымдардың басшыларымен кездесуде тараптар келешек ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Оның ішінде Женевадағы Біріккен ұлттар ұйымы бөлімінің басшысы Татьяна Валова мен Алматыдағы Біріккен ұлттар ұйымы орталығында Орталық Азия мен Ауғанстандағы аймақтық жобалардың жүзеге асырылуын қарастырды. Мы видим, что Казахстан
мобилизовался, идет сейчас по пути социально-экономического развития, принимает Қазір Қазақстанның жұмылып әлеуметтік экономикалық дамуға баса көңіл бөліп жатқанын көріп отырмыз. Қазақстан халқына экономикалық, саяси және әлеуметтік тұрғыда одан әрі дамуына тілек білдіреміз. Біз қазір Қазақстанның Біріккен Ұлттар ұйымына мүше болуының мерейтойын да атап өтіп жатырмыз. Бұл өте маңызды, себебі Қазақстан осы жылдар ішінде халықаралық беделге ие мемлекетке айналды. Біз көп мәселеде тығыз бірлесіп әрекет етіп келеміз. Келешекте де ынтымақтастығымыз жалғаса беретініне сенімдіміз. И в сложные периоды. И я хотела бы пожелать действительно, чтобы наше сотрудничество активно-активно продвигалось. Тараптар дүниежүлік сауда ұйымы бас директоры мен 12-ші министрлер конференциясына дайындық барысын талқылады. Кездесу еліміздің төрағалығымен 13-ші маусымда Женевада өтеді. Сондай-ақ Біріккен Ұлттар ұйымының сауда және даму жөніндегі конференциясының бас хатшысы Ребекка Гринспанмен бірлескен жобаларды сәтті жүзеге асыру мәселелері талқыланып, алдағы жоспарлар белгіленді. Как известно, у нас в Казахстане успешно реализованы проекты, такие как «Асикуда», по таможенному прохождению товара. Бізде Қазақстанда Юнктаттың тауарларының кеденнен өтуі, қазақстандық тауарлардың экспорты мен импорттаудағы ортақ терезе сияқты жобалары жемісті жүзеге асырылып жатыр. Қазір Юнктат хатшылығымен серіктестігіміз артты. Өйткені сыртқы істер министрлігі тікелей шетелдік инвесторларды тартуға жауапты. Біз шетелдік инвесторлардың біздің экономикамызға кірудің ортақ жүйесін құру туралы жобаны талқылап жатырмыз. Совместного проекта по выработке механизмов единого окна по доступу иностранных инвесторов в нашу экономику. Екі жақты кездесу барысында дүниежүзілік экономикалық форумның президенті Борге Бренде қазақстандық тарапқа Қасым Жомарт Тоқаевты Давос саммитінің жыл сайынғы отырысына қатысуға ресми шақыруын жеткізді. Ол мамырдың 3-ші 10 күндігінде өтеді. Біріккен Ұлттар ұйымы Украинаға бірден екі ауқымды төтенше гуманитарлық көмек бағдарламасын іске қосты. Олардың бірі тікелей қақтығыс аймағында жүрген адамдарды қолдауға бағытталған, екіншісі елден кетуге мәжбүр болған украиндарға көмек көрсету. Біріккен Ұлттар ұйымы бас хатшысының айтуынша, бұл мақсаттарға шамамен 2 миллиард доллар қажет. Екі бағдарламада дәрі-дәрмек, ауыз су, палаталар мен қорғаныс құралдарын сатып алуды қамтиды. Елдегі осал топқа жататын 6 миллион украиндық 3 айда 1 миллиард 100 мың долларды қажет етеді. Қаншама адам зейнетақысын ала алмай отыр, қаншама тұрғын медициналық көмектен құрғалды. Жиналған ақшаға ел ішіндегі және көрші мемлекеттерге босып кеткен украиналықтарды тамақпен және баспанамен қамтамасыз етеміз. Медициналық көмек көрсетеміз. Украина аумағынан 450 қазақстандық эвакуацияланды. Сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары Шахрат Нұрышевтің айтуынша, қазіргі уақытта Киев пен Львовта топ құрылып жатыр. Тағы да 80-ге тарта адам отанына оралады деп күтілуде. Еліміздің сыртқы істер министрлігінің мәліметінше 1,5 мыңнан астам қазақстандық консулдық тіркеуде тұр. Ал 660 отандасымыз Украинадан кетуге ниет білдірді. Айта кетейік, Қазақстан азаматтарын елге жеткізу жұмыстарымен отандық дипломаттар айналысып жатыр. Украинада Қазақстан елшілігінде 8 қызметкер жұмыс атқаруда. Өткен тәулікте Қазақстан аумағында коронавирусты жұқтыру көрсеткіші аздап артты. Республика бойынша COVID жұқтырудың 260 жаңа жағдайы анықталды. Алдыңғы көрсеткіш 228 болған. Науқастардың ең көп саны Алматыда тіркелді – 90 адам. Одан кейін солтүстік Қазақстан облысында 28 адамның бойынан коронавирус анықталды. Үшінші орындағы Қарағанды өңірінде ауру жұқтырудың 27 жаңа дерегі тіркелді. Осылайша пандемия басталғалы елімізде коронавируспен ауырғандардың жалпы саны 1,302,000-нан асты. Денсаулық сақтау министрлігінің дерегі бойынша қазіргі уақытта 19,000-нан аса адам коронавирус инфекциясынан емделуде. Оның 2,000-нан астамы стационарда ем қабылдауда. Айта кетейік, қазіргі таңда вакцинаның қос компонентімен иммундалған қазақстандықтардың саны 9 миллионнан асты.
Елімізде мүгедек терминін мүгедектігі бар адам деп өзгертіп, мүгедектігі бар баланы санаториялық курорттық емдерге алып жүретін адамға жолдама құнының 70%-ын өтеу қарастырылуда. Сондай-ақ денсаулық сақтау ұйымдарында мүгедектігі бар адамдарға бірінші кезекте қызмет көрсету көзделіп отыр. Бұл туралы бүгін мәжілістің жалпы отырысында депутат Жәмиля Нұрманбетова мәлім етті. Айта кетейік, Қазақстанда мүгедектігі бар адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту мәселелері бойынша заң жобасына өзгертулер мен толықтырулар 75 заңнамалық актіге, 11 кодекске және 64 заңға енгізіледі. Заң жобасына бір топ парламент депутаттары бастамашылық жасаған. Үшінші топтағы мүгедектігі бар адамдарды жекеше нотариаттық іс-әрекеттер жасаған кезде құқықтық және техникалық сипаттағы қызметтерде ақы төлеуден босатылған адамдар санатына енгізу және мүгедектігі бар адамдар құқықтарын сақталауын қамтамасыз ететін басқа да нормалар көзделеді. Бұдан басқа Қазақстан Республикасының аумағында анықталған адам саудасын құрбандары болған шетелдіктерге тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін және арнаулы әлеуметтік қызметтерді ұсыну жөніндегі нормалар көзделеді. Нұр Отанның аманат деп ауысуы ұйымда болатын ауқымды өзгерістердің басы ғана. Қазақстандық сарапшылар осындай пікірде. Олардың айтуынша партиядағы өзгерістерді оның басшылығының қоғам пікіріне құлақ асқандығын және халықпен диалог орнату жұмысын одан әрі жандандыруға ниетті екенін көрсетеді. Одной из сильных сторон является то, что очень широкая институциональная база, очень широкий электорат. А слабая сторона это то, что она... Партияның мықты тұсы оның институционалдық базасы, электораты өте кең. Ал әлсіз тұсы Нұр Отан партиясының шектен тыс бюрократизациялануы. Екіншіден халықтың мүддесін білдірмеуі. Мұны қаңтар оқиғасы анық көрсетті. Енді партия мен саяси партиялар көбейеді деп ойлаймыз. Нұр Отан партиясының партия мүшелерін сақтап қалуы және белсенді жұмыс істеу үшін бастысы өз көзқарасын өзгертуі қажет. Во-первых, удержать и сохранить своих членов партии и активно работать, ему, конечно, нужно поменять подходы. Аманат партиясы өз ұстанымдарымен жұмыс тәсілдерін жаңғырта бастағаны құптарлық іс. Еуразиялық интеграциялық институтының директоры Оразғали Селтеевтің айтуынша, партия жұмысы коммуникацияны құрудан бастап тиімді нәтижелерге бағытталуы керек. Коммуникация между партией и электоратом, коммуникация между депутатами от партии и людьми, да, избирателями. Қазір маңыздысы партия мен электорат, орталық аппараты мен филиалдары, депутаттар мен халық арасындағы байланысты арттыру. Былайша айтқанда жұмыс саяси ұйымның атауы мен логотипін өзгертумен шектелмеуі тиіс. Должна быть связана не только со сменой, скажем, логотипа, со сменой названия, но и со сменой подходов, и в том числе со сменой людей. Франция астанасы мен Еуропаның басқада елдерінің шоурумдарында қазақстандық киімдер пайда болуы мүмкін. Парижде өткен сән апталығында дизайнер Айдана Омарова «Бақыт түстері» деп аталатын топтамасы мен ел намысын қорғады. Осы сала кәсіпқойларының айтуынша Айдана өз топтамасында көлемді киім, неон түстері, ерекше пішін секілді сәннің бүкіл трендін барынша қолданған. Осы подиумда ұсынылған киімдер алдағы күз бен қыс маусымдарына арналған дейді әлемдік дизайнерлер. Je trouve qu'elle a vraiment sa place et sa chance ici en Europe et aussi. Оның осында Еуропада және одан тыс елдерде де өзіндік орны бар деп санаймын. Бұл бренд бірнеше мәдениетті біріктіре алады, өйткені әр адам мұнда өзіне жарайтын заттар таба алады. Well, I'm actually тап қазір дизайнердің инстаграмын қарап отырмын. Жұмысы керемет, өте әдемі, өзі өте дарынды екен. Өзге елдердің дизайнерлері жетістікке жету үшін Парижге келетініне ризамын.